Семейде әскери спорттық көп сайыстан 10-шы облыстық біріншілік өтті. Жарыста Көгалдағы хоккейден кеңестер одағының 19 дүркін жеңімпазы, Еуропа чемпиондары кубығының егері, еңбек сіңірген спорт шебері Мұрат Жексенбековті еске алуға арналған. Әскери қолданбалы пәндердің 4 түрі бойынша ұйымдастырылған сайыста 8 команда бақ сынады. Іс-шараның басты мақсаты жастарға патриоттық тәрбие беру және салауатты өмір салтын насихаттау. Спорттық шараға Абай облысы білім басқармасының инновациялық әдістемелік орталығының бас маманы Елғазы Бласпаев және Мұрат Жексенбековтің апайы Шолпан Жексенбекова және спорт сүйер қауым қатысты. Мұрат Жексенбеков Көгалдағы хоккейді дамытуға еңбек сіңірген әйгілі спортшы. Ол Қазақстанның спорт тарихындағы танымал хоккейшілердің бірі. Өзінің спорттық жолында 19 рет Кеңестер одағының чемпионы және 2 рет Еуропа чемпиондары кубогының иегері болды. Мұрат Жексенбеков жеңіп алған алтын медальдардың саны бойынша рекорд жаңартқан. Бүгінде атақты спортшы туралы естеліктер оның электромонтаждаушы мамандығы бойынша білім алған оқу орнында сақтаулы. Колледж мұражайында Мұрат Жексенбековтің бұрышына спортшының құжаттары мен грамоталары, хоккей ойнаған құралы ойылған. Аңызға айналған хоккейшіні еске алу құрметіне өткізілетін турнир жастарды патриот рухты тәрбиелеуде ұрпақ сабақтастығының жарқын дәлелі болмақ. Қазіргі балаларымыздың әскери технология бойынша дайындық өтіп жатыр әр колледжде. Ол енді өзіміздің жас өспірімдердің мемлекеттік қуатты болу үшін, дайындықты көрсету үшін осы сайыс өтіп жатыр. Жалпы колледждің балаларының қызығушылығы бар, өйткені әр колледжде сарбаз клубтары ұйымдастырылған. Жұмыс жоспарлы жұмыс жүргізді. Проводим соревнования в честь нашего. Біздің жерлесіміз, түлегіміз Мұрат Жексенбековтің құрметіне жарыс өткізудеміз. Бұл біздің студенттеріміз бен өскелең ұрпақ үшін үлгі деп ойлаймын. Олар спортпен шұғылданып, шыныққан дайын болу үшін осындай жарыстар ұйымдастырамыз. Біз оларды мақтан тұтып, лайықты түлектеріміз болғанын қалаймыз. Әскери қолданбалы пәндердің 4 түрі бойынша ұйымдастырылған жарыс барысында студенттер оқшантайды жарақтандыру, тартылу және 16 келі гыртасын көтеріп жарысты. Қатысушылар сынның барлық түрінде жақсы бейім дағдыларын көрсете білді. Олардың дайындығы мен жеңіске деген талпынысын іс-әрекеттерден байқауға болады. Ну, молодежи, сами видите, большой интерес. Көріп тұрғандарыңыздай жастардың қызығушылығы өте жоғары. Бұл жарыстарда олар өздерінің дағдыларын көрсетеді. Атап өту керек, мұндай шаралар студенттер немесе алғашқы әскери дайындықтан өткен жастардың арасында емес, әскерге шақырылатын жастар арасында өткізіледі. Яғни бұл сайыс барлық жастағы жасөспірімдерге арналған. Менің ойымша, Қазақстан Республикасының патриоттары алғашқы әскери дайындықтан өтетін балалар ғана емес, сонымен қатар әскерге қызмет етуге дайын балалар да болуы керек. Бұл оларға әскерге барған дейін үлкен көмек береді. Яғни олар оқшантайды, жарақтандыру, автоматты шашып жинау сияқты дағдыларды білетін болады. Биылғы жылы әскери спорттық көп сайысқа Абай облысының 8 командасы қатысты. Қазіргі таңда 10-шы облыстық жарысқа келіп отырмыз. Жарыстың барлығы жоғары деңгейде өтіп жатыр. Әр студент мықты болып келді, дайындықтары жақсы болып келді. Енді біздің командаға тек жеңіс, басқаларға сәттілік тілеймін. Бұл деген әскери спорттық біздің бойындағы патриотизмді дамытады деген ойдамын. Сондықтан өзім кішкентай кезімнен қатысып жүргеннен кейін қатысып жүрмін. Жарыстың ашылу салтанатына Абай облысы білім басқармасы, инновациялық әдістемелік орталығының бас маманы Сейілғазы Бласпаев және Мұрат Жексенбековтің апайы Шолпан Жексенбекова қатысты. Ол осы жарысты қолға алған барлық ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. Әскери спорттық көпсайыстың қорытындысы бойынша жалпы командалық бірінші орында Көлік колледжінің спортшылары жеңіп алды. Екінші орында геологиялық барлау колледжі иеленсе, үздік үштікті электротехникалық колледжінің студенттері қорытындылады. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер кубоктар және грамоталармен марапатталды. Аслан Етіспаев, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.